Бүгін облыстық әкімдікте ауылдық жерлерде жеке және қосалқы шаруашылықты пайдалана отырып, қайта өңдеу өнеркәсібінің қуатын реттеу мәселесі талқыға түсті. Отырысқа облыс әкімінің орынбасары Мұхтар Жұмағазиев пен ауыл шаруашылығы министрлігінің өкілдері жергілікті басқарма басшылары қатысты. Қазір облыста ауыл шаруашылығы өнімдерін дамытуға қаржылай көмек ретінде пилотты жоба жүзеге асырылып жатыр. Пилотты жоба жеке шаруашылықтарды ауыл шаруашылығы кооперативтермен біріктіруге негізделген. Нәтижесінде ауыл шаруашылығы өнімдерінің қауіпсіздігі сақталып, жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік туады. Екі бағытта алып отырмыз. Оның біріншісі ол жаңағы сүт өңдеу зауыттарының қуаттылығын жүктеу бойынша сүт қабылдау бекеттерін құру. Екінші жанұялық мал бордақылау алаңдарын қойып. Әрине олардың тікелей жұмыс істеуін жандандыру үшін оларды кооперацияға біріктіру бойынша жұмыстар жүргізіледі. Облыс тұрғындарының 38% ауылдық жерлерде қоныстанған, ал мал басының 60-70% жеке шаруа қожалықтарының қолында. Онда 70% ет пен 85% сүт өндіріледі. Жеке қожалықтар мен шаруашылық кооперативтерін біріктіруді көздеген мамандар осылайша халықты жұмыспен қамту мәселесінде қолға алмақшы. Пилотты жоба өңірімізде жыл басынан бері жүзеге асырылып келеді. Бүгінге дейін 435 жоба қаржыландырылып, 435 бас ірі қара, 400-ге жуық жылқы мен 4600-ден астам қой сатылып алынған. Асель Салимова, Жаслан Жубай, Тәулік.